Жамбыл облысындағы Шу қаласының тұрғыны жалған түбіртікпен 1,5 миллион теңгеге сауда жасаған. Ол ұялы телефондағы сурет өңдейтін қосымшаны пайдаланып, 2 ай бойы дүкен сатушысын алдап келген. Кәсіпкер әйел өзінің алданғанын кездейсоқ біліпті. Дүкенге келген тұрғын онлайн аударым арқылы төлем жасап түбіртікті көрсеткен соң, қызына қаражат аудару үшін қоңырау шалған. Алайда кәсіпкердің шотына ақша түспеген. Күдікті ретінде 26 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Қылмыстық іс қозғалды.